Түркістан қаласында 2021 жылдың 1 қаңтарына дейін бос жер телімдерін қосалғанда 40527 абонент үшін табиғи газ қол жетімді болады. Атап айтсақ, 39937 жеке тұрғын үй, 106 әлеуметтік нысан, 484 кәсіпкерлік нысан, 44 көп қабатты үйге газ жеткізілмек. Әлеуметтік нысандар мен тұрғын үйлерді жылумен қамту мәселесі Түркістан облысы әкімі аппаратының кезекті жиналысында сөз болды. Облыс әкімі Өмірзақ Шөкеев жылуға жауапты мекемелердің басшыларының есебін тыңдап, жұмысты ширату тапсырды. Түркістан қалалық төтенше жағдайлар басқармасы тарапынан ұсынылған 499 отбасыға газосигнализатор орнату үшін мемлекеттік сатып алу конкурсы өткізіліп, жеңімпаз анықталған. Қараша айының соңына дейін аз қамтылған отбасыларға газосигнализатор орнатылады. Түркістан қаласының әкімі Нұрбол Тұрашбеков жылумен қамту бағытында жұмыс жүргізіп жатқан мәлімдеді. 5 үйді бүгін кешке дейін толық аяқтаймыз. Бір үйді онына аяқтаймыз біз. Қалған 4 үйді ай соңына дейін болып отыр. Күнделікті жаңа өзіңіздің берген тапсырмаңызға сәйкес бұл жұмыстарды күнделікті біз жүргіземіз. Ай соңына дейін толық аяқталады. Сала басшыларының есептерін тыңдаған Өмірзақ Шөкеев тұрғын үйлерді дер кезінде жылуға қоспаған жауапты басшыларды қатаң сынға алып, жұмысты жандандыруға, үйлерді толық жылуға қосуды жүктеді. 5 емес 10 үйді қосу керек. Тез арада. Қандай адамсыңдар сендер? Неужели сендер түсінбейсіңдер? Сонда өздерің келіп тиетін. Мен айқайламасам вообще істемейсіңдер. Қыс болды. Бір күн тұршы сен жылусыз квартирада. Не боласың сен? Бала шағасы бар. Жылу мәселесі тұрақты түрде күн тәртібіне қойылып, әрбір мердігер мен жауапты басқарманың жұмысы қатаң бақылауға алынатын болды. Сонымен бірге тұрғын үйлердегі газ қауіпсіздігін сақтау мақсатында тексеру мен түсіндіру жұмыстары да жүргізілмек. Түркістан қаласынан Гүлмира Оңласбекова, Нұрлан Алтынбеков, жаңалықтар.